Келіп бұл кісіні нетейін деді ғой, денсаулығына зиян келтірейін деді. Оны істер еді мен келікпегенде. Мен Карим Максимовпен бар ғой, иә, мына қаңтардың алдында кездескем. Екеуміз әңгімелескенбіз. Сонда маған бар ғой, көп нәрсе айтып тастады ғой. Дариғаға сен боласың деп айтты. Айтты сен боласың деп. Мені бір былай чауып, иә, өртеп бүйтіп тастар еді, өшін алар еді. Мен Рахаттың бар ғой, иә, біреулер ойлап қалса, обалына қалғам жоқ. Себебі Рахатты өлтірді мен кеткеннен кейін. Сонда айтады, жаңа жыл басталады деді, иә. Бәрі орысша айтты. Все поменяется деп. Все будет по-другому деп. Нұрсұлтан Әбішевпен сен бірге бір қалып қалсаң бар ғой, қалып қалсаң, иә. Ол сені бар ғой, айландырып алады. Рахат Алиевқа іс қозғайықшы деді. Есің дұрыс па деді. Енді сен мен немене, мен семьяма тиісейін дедің ба? Енді қоймай тұрсыңдар ғой, айта берейін.